қайырлы күн. Әдеттегідей сіздермен бірге менің есімім Шерниязов Болат. Арнамызға қош келдіңіздер. Англия жайынан барлық ақпаратпен қазақ тілінде бөлісетін азамат. Бұл видеолардың барлығы Түркия елінде түсірілген. Түркия елінде болғанда біз біраз уақыттың ішінде бірнеше қалаларды аралап көрдік. Солардан ең көріктісі, көркемдерінің бірі осы Каш қаласы, не болмаса Қас, адамның қасы. Бұл жердің ерекшелігі, географиялық ерекшелігіне орналасқанына байланысты адамның қасына ұқсайды. Сол себептен де осындай атты. Ал бұрынғы антикалық аты Антителес деген көне қала болған. Бұл қалада сауда-саттық және орман шаруашылығымен көп айналысқан. Негізгі тұрған жері өте ыңғайлы, стратегиялық жағынан, географиялық жағынан өте маңызды қалалардың бірі болған. Біз өзіміздің Фетхия қаласынан барлығы жоғы 80 шақырымдық, 90 шақырымдық жерде орналасқан Каш деген әсем қалаға келдік. Бүгінгі күн сәрсенбі. Бұл Каштың орталығы деп айтсақ, осы Каш деген үлкен емес, шағын қала екен. Бұнда барлығы жоғы 10 мыңдай ғана халық тұрады. Сонысына қарам өте көп турист келеді. Орналасқан жерде таулы аймақ. Мына жерде теңізі бар. Жалпы сол айтайын деген туристер өте көп болады. Қазірдің күндердің өзінде туристер көшеде неше пайыз екенін білмедім. Жергілікті халықтар жоқ та шығар мүлдем. Каш несімен атақты дейсіз бе? Бұл Ликия деген бұрын мемлекет болған екен. Сол мемлекеттің басты көне қалаларының бірі болған. Онан соң олар Ликиядан Римге өтеді, Римден гректерге өтеді. Гректерден Осман империясы осы жерлерді басып алады. Басып алғаннан соң мынандай мешіт пен медреселерді тұрғызады. Мешіт пен медреселердің барлығын тұрғызғаннан кейін олар енді өзіміздің жер деп байрақтарын іліп қойған. Бірақ тарихтың көне жәдігерлері қалған. Оларды ешқайда тығып қоя алмайсыз. Барлығын көрсетіп, сол жәдігерлердің арқасында түрік халқы қазір қыруар ақша табуда туризмнің арқасында. Бізге де керегі сол. Туризмді дамыту арқылы ақша табу керек. Түркияның ең шеткі аймақтарында орналасқан бұл елді мекен Каста небары 10 мың ғана адам тұрады қазіргі күннің санағы бойынша. Бірақ сонысына қарамастан туристерді миллиондап жыл 12 айда қабылдай береді. Көбінесе ағылшын және неміс азаматтары осы мекендерге тұрады, мекендейді және олардың осы жерде виллалары бар. Бұл мекендерде негізгі табыс көзі туризм, екінші ауыл шаруашылығы, және үшіншісі бұл балық аулау. Балықшылар бұл мекендерде өздеріңіз көріп тұрғандай теңізге тиіп тұрғаннан соң және де небары 7 километр жерде гректердің аралдары орналасқан. Ал өсімдік жағынан қарасаңыздар, таулы жерлерде не өседі дейтін болсаңыздар, апельсин, мандарин, лимон, ананас, анар, осы жерлерден барлығында өседі. Және ең көбі бұл зәйтүн, оливка. Оливканы осы жерде шығарады, өсіреді. Бұлардың майларын, сығындыларын бүкіл әлемге экспорттап сатады. Мына таулардағы ойықтарды көріп тұрсаңыздар, ойық дегенде бұл үңгірлер, сол ескі Ликия мемлекетінен қалған құнды жәдігерлер. Егер осыдан басқа қызықты дүниелерді көретін болсаңыздар, бұл Фетхия қаласында да менің түсірген видеоларым бар. Соны көріңіздер. Амантас деп аталатын ескі қорғанның орны бар. Ал мынау видеода
Түркия елінің кеме қорғанысы, су қорғанысының кемесі. Бұл мекендерде өздеріңіз білесіздер, ең шеткері шекара болғаннан соң міндетті түрде осы жерде бір осындай кемелер мекен етеді, кемелер жүреді тұрақтап. Және де айтып кеттім ғой, небары 7 шақырым жерде Түркиямен шекаралас грек аралдары орналасқан. Ал мына судың мөлдірлігін айтсаңыз, енді айтып сөзбен жеткізуге болмайды, тек қана өзбен көздеріңізбен көріңіздер. Бұл сіздермен бөлісіп отырған бір тамаша кездерім. Мына жердің түрлері тым әдемі екен, бұны көрсетпеу мүмкін емес. Сонымен қараңыздар, менің артымда орналасқан бірінші немесе екінші ғасырдағы салынған ескі Колизей. Колизей дегеніміз көне римдік ойын алаңдары, театр алаңдары және де сахна. Қысқаша айтқан кезде, өздеріңіз тарихтан білесіздер, алғашқы мемлекет пайда болған, алғашқы күшті жазу, сызба, архитектура, мәдениет барлығы римдерден тараған, және римдерден ең бірінші дүниеге тараған бұл демократия, мемлекет, республика деген ұғымдардың барлығы осы алаңдарда жасалған болу керек. Осы жерде тұрып қаншама мінбеге шығып депутаттар өздерінің әртүрлі халыққа арналған бағдарламаларын айтып, сенатқа жолдап, осының барлығына халықтың алдында бірнеше опера айтылып, бірнеше театрлық қойылымдар болған керек. Оның барлығына, бұл жерлердің барлығы, мына өсіп тұрған ағаштардың барлығы куәгер, мына отырған тастардың барлығы куәгер. Ал біз болсақ, осындай жерлерге барып, әдемілігімен, сұлулығымен ғана тамсанамыз. Мынау ескі Ликия деген мемлекеттің қалдығы, одан кейін римдіктер салып кеткен амфитеатр. Бұрын ойлаңыздар, мынандай амфитеатрды тұрғызу, мынандай жерде өнер көрсету деген бір үлкен бір мәртебелі жер болған. Бұның барлығы құдды жәдігер. Осының арқасында түрік мемлекеті, түріктер өз туризм саласын дамытып отыр. Мына жерге жылына қаншама миллиондаған адамдар келеді. Кіп-кішкентай Каш деген қаланың өзінде 10 мыңға жуық адам тұрады, бағанағы айтып кеткендей. Ал қараңыздар, бұл мемлекетте, бұл жерге қаншама инвестиция келіп құйылады. Мұнаның барлығы қып-қызыл ақша, сол себептен барымызды бағалай біліп, бізде Ликия жоқ, бізде римдік империялар болмаған, бізде сақ дәуірі, ғұндар дәуірі, онан қалғанда түрік дәуірлері бар. Оның барлығын жақсы мифология жасап, жақсы ертегі сататын болса, әлемдік туризмдікте біздің де алатын орнымыз бар.